Ахиретте сұрақ жауабын жеңіл қылып, жандары жәннатта болуын нәсіп етеді. Аллахумма салли уассаламу аля найбина Мухаммад бирахматик. Амин. Аллаху акбар. Осы қорымға жерленген ата-бабаларына Құран бағыштай келген Оразалы Кенжебеков мазардың қоршалып жатқанын естігенде қуанғандығын жасырмайды. Алайда құрылысты көзімен көріп жағасын ұстады. Айтуынша, қоршау үшін пайдаланып жатқан материалдардың сапасы сын көтермейді. Гүлдер сөйлемейді деп ойына келгенді жасауға болмайды дейді жерлесіміз. Енді аруақ естімейді дейсің ба? Енді мен қарап отырмыз ғой, мына қатты желде гарантия әнеугін желде мынау ұшырып жібереді. Желсіз ақ мен ұшып тұр. А қатты желде мына дуал. Там тұрғын қара, өзің қара. Мына басын алған. Қатты желде мына дуалды алып кетеді. Мына основание мықты емес. Мына қопар жібереді бүкіл. Қаншама берілген ақшаның бәрі бекерге кетеді. Жоқ, мынау полный площадка болып тұр да. Мына полный площадка. Қазір мына жер бірден келген кезде мынаның бәрін қопырады. Ашынған ауылдықтар бюджеттің қомақты қаражатын қалтаға басқан мердігерлерге өкпелі. Айс корпорациясының басшылары құрылысқа арзанқол өзбек елінің азаматтарын жалдады деп те шағымданады. Шетелдік жұмысшылардың қолдарында арнайы жасалған жоба түгілі сызбада болмағандығын айтады. Ең сорақысы, осының бәрін қадағалайтын бірде бір жауаптыны жолықтырмаған. Біз екі қылайық дедік, байлан жоқ кетеді. Мына сіңілі желге анау қылмайды, 2.20 дейілген деді. Енді 2.20 деп айтқан. Үш жағынан көрейік, үш жағынан. Мынау шұрықтарында өстіп тұра бере ма? Үш жағынан көрсе, шұрығын көрсетеміз. Сіздер қаяқтың жұмысшысыздар, қаяқтан келдіңіздер? Өзбекстан. Қанша адамсыздар? 6. Қанша айлыққа келісіп жатсыңдар енді? Біздікі объем. Қанша объем? Қанша ішесің, шүнше. Құрылысқа тапсырыс беруші тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөліміне бірнеше рет қоңырау соғып, мердігер мекеменің өкілін таптық. Бірақ мардымды жауап болмады. Айтуынша, құрылысқа тапсырысты тек ауызша алған екен. Текущий ремонт болғаннан кейін бұл жерде енді қанша дегенмен жобасы сол не бойынша жасап жатырмыз өзіміздің. Осы ЖКХ мамандарымен бірге келісіп. Ауызша ма? Ауызша болғанда алдын ала сызбаша соның барлығы. Қолында сызба жоқ қой. Әшін жүрген адамдар. Ол қара жұмыс істеп отқан адамдардан алып қолына сызба бермейтін жерміз аға. А кім бересіз? Кім қолына бересіздер сізба? Менің қолымда болады. Көрсетіңізші сызбаңызды. Мен қазір енді өзіммен бірге алып келген жоқ. Сала мамандарының айтуынша, алдағы уақытта осындағы 1892 жылы пайдалануға берілген христиан қорымы да қоршалады. Сол кезде құрылысқа бөлінген қаражат қадағалаусыз қалмайды деп сендірді. Нұрлан Күдерұлы, Амантай Әуелбеков, Ғани Әскербек, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.